Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Сәлем, сәлем, достар, сәлем. Сәлем, сәлем, достар, сәлем. Да, Дек Бакс, бүгін біз сендермен Skywars ойнайтын боламыз. Біздің қонақта БК KZ. Сәлем, достар. Оныншы біз видеомызға кеттік. Достар, міне, бастадық. Достар, біз бастадық. Міне, біздің. О, менде сразу. Давай, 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 давай. Давай, золотой етик, золотой етик. Неме ашылмай тұрсың? Ә, Достар, пиар тегін. Комментарийға жазып кетейік, достар, пиар тегін. Тегін жасаймын пиарды. Пиар қанша, пиар қанша деп сұрасаңыздар, айтайын, тегін. Ойбай, маған екі адам жабылайын деп тұр. Екі адам қонақ келе ма? Қонаққа кел. Жоқ, сен қайдасың өзі? Мен саған қонақ келейін деп қояйын. Йо, мынау да тура сен. Бір жерде отпрессован екен. Мен сразу біреуінікіне кетіп қалдым. Мен только өлтірмесе болған. Оба. Достар! Ұтылып қалдым, достар. Оныншы біз екінші ұтыламызға каткамызға кетті. Ойбай, мына сундук неме? А, иә, білемін. Достар, бізде бар ғой, осындай сервер болады етіп тұр, достар. Сондықтан кешіріңіздер. Біз кейбір кезде дұрыс лагать етейік кейде. Полный адам, достар. Не, полный адамнан қатып тұр, достар. Әйтсе біз полный 53 сондай адамдар болса енді, немесе 100 сондай, сол кезде дұрыс өте қатты лагать етпейді енді. Сен лагать етіп кетті, достар, менікі. Соны өліп қалдым. Иә, адамдардың кесірінен ғой. Қазір мен адамды сразу өлтіремін. Ой, барып адамдарды лагать етіп тұрған шығар енді. Біреу құлап қалды. Екеуі адам жаңа құлап қалған ғой. Мирның ішінде. Емес. Менің сундуктар бәрі солай етеді. Е, братанчиктар, қазір мен сендерді бар ғой. Пую, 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 пую. Ай, достар, тимей отыр. Қазір мен ары қатамын. Сол барып мен ары қатамын. Сол кезде тиетін шығар. Қалай жағы. Достар, сервер лаг еткеннен өте өкініп тұрмын, достар. Достар, міне, бастадық екінші каткамызды. Е, достар, біз бастадық. Және әлі Дек Макс та құлап қалды, достар. Ойбай, мен Лаг етеді тут сервер деген бар ғой, жаман лаг етеді бар ғой. Полный адам сол серверде бар ғой. Менде зеле огнестойность бар, сондықтан мен келмеймін. Мен сендер қайда екенін көрмей тұрмын. Шынында ма? Блок блок жоқ та, қорқынышты бар ғой, достар. Қазір мен паркур болып ретінде. Ой, менде, ой, ё, менде оружие алмай тұрмын. Қазір мен саған ТНТ тастаймын. Керек па? Мечімді алайын, меч селяны. Барбадан жардық. Мен мына Алекс бар ғой, шитар ғой деп. Алекс мен ғой баланы өлтіріп кеткен сол. Жармес. Я, мен өлтіріп тастадым. Сол? Міне, бастадық. Иә, достар, біз бастадық. Достар, достар, қайда, қайда, сундук қайда, давай, давай, давай. Мен уже бір сундук Давай, таптым. екі сундук таптым. Үшінші сундукқа мен кеттім. Сундук өзі. Е, шахтада екен. Мен тауып алдым шахтан. Білем. Мен таптым. Менде оружие жоқ. Е. Сындырға келдім, беремін. Қанша оружие сен? Ух, келдім өте. Центрға? Ол лаки. Мен келдім. Ой, ё. Там за застрота один. Қайдасың сен? Саған бере саламын Али KZ десең. Е, тура артында тұрмын мен сен. Кім бе? Оружие бер. Ей, шошытқан адам. Мә. Қару бар. Ой, ол емес. Кирка бар. Ой, менде де кирка бар. Бірақ маған Сен анда лаки бар, сол лаки блоктарды бұл сонда шығатын шығар. Лаки блоктар жерде қырылып жатыр ғой. О, сундук. О, лаки блок. Бұздым мен лаки блок. Достар, қазір тащить ететін боламыз қазір. Дэйв Макс. Елі жан Дэйв бергіш. Макс Плей. Не болды? Не болды? Не болды? Пол алмазиксің ғой, қойсайшы. Бірақ қару жоқ. Е, қару жоқ менде. Сен алмазный мечің бар ғой. Бізге біреу келе тұр, е. Ауыстырасың ба деп қойсайшы. Біз деген былай істеу керек. Қазір киркамен ұрамын. Өлтіріп тастадым. Ой. Армия. Е, төбеге баршы енді. Армия. Түсейін бе? Бай, қаш, давай, төбеден түсейін ба? Иә. Көмектесші маған. Е, сен жаның аз ба? Тамақ бар ма? Менде не бар? Зелье. Регистрация емес маған, зелье регистрация. Е, регистрация емес, мынау жан бергіш. Кәмілеш бар маған. Пять жан береді, короче. Мен ана киркамен өлтіріп тастайын аны. Блин, мынау келе жатыр, не болды? Қазір музбен жауып қоямын. Қой, қой мұнда. Сен бар. Мультик. Мынау. Снегпен, ой, снег емес қой. Снеговик па? Ой, кес. Е. Сосын барып не бар екен, а, тағы да? А, камень бар. Не камень бар? Мәше сырттан жауып тастайық. Е. Қорғанайық. Мен ну, мұнсы. Мен нардан спокойно өлтіре берейін бе әлде? На, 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 на. Мен қара, мен қара, мен қара, өзім қара. Мен қарайшы. Тұра бер. Мен анан жа бір рет ұрып кеттім. Жоқ қой. Ой, ұрма, ұрма. Жоқ анау. Ане, астында жоқ. Анау блокпен келетін сияқты бізге. Үш адам ба, не? Иә, Кеттім шағын. ғой, кеттім мен, жыртып тастайшы. Иә, мен бірінші сундукқа жүгіріп кеттім де. Мынау? Ана ма? О, мен золотой яблоко бар екен ғой менде. Мынадан бүйтіп шығу керекпіз. О, топор әйтеуір дегенде. О, еще зелье огнестойкости. Сен шығу керексің. Қалай? Бека, келейін ба? Шығу берген. Қырыламыз бірге. Қанату керексің. Соңға дейін қалған шығар. Сығаттым. Қыр артында. Сығат, сығанату керек. Артында Мә, ғой. мә, мә. Мә, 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 мә. Екі, бір, екі, үш, қырылды. Қазір басына бірақ дедім. Ей, қойсайшы, әлжі. Победа, достар, бізде. Онша видео ұнаса. Оғамыз жоқ қой, бә, кет, жоғал шығар. Жарайды, достар, сендер болғанмен. Да, Дейк Макс пен мистер Бека, онша сау болыңдар.